ал германия үкіметі энергетикалық дағдар салдармен күреске 65 миллиард еуро бөлмек мұны канцлер олаф шольц мәлімдеді қаражат электр қуатының күрт қымбаттауы кезінде тұрғындарға қолдау көрсетуге жұмсалады мәселен студенттер 200 жүз еуро зейнеткерлер үш жүз көлемінде бір реттік төлем алады келесі жылдан бастап балаларға берілетін жәрдемақы көлемі де ұлғаймақ бұдан бөлек электр қуатын көп тұтынатын тоғыз мыңдай кәсіпорынға салық төлеуде жеңілдіктер жасалады айта кетейік украинадағы қарулы қақтығыс басталғаннан кейін еуропада электр энергиясы күрт қымбаттап кетті ресей бұл елдерге тасымалдайтын газ көлемін айтарлықтай азайтты